Қайырлы таң, басты ақпараттық арнаның тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Әнуарбек Жәлел. Бірінші желтоқсан Қазақстанның тәуелсіздік тарихындағы айтулы күндердің бірі. Өйткені 30 жыл бұрын дәл осы күні бүкіл халықтық сайлау нәтижесінде Нұрсұлтан Назарбаев егемен елдің тұңғыш президенті болып сайланды. Сол сәттен бастап ел тағдыры ұлт көшбасшысының қолына сеніп тапсырылды. Жалпы елдің іргетасын қалаған тұлғаларды ардақтау, олардың билікке келген күнін ұлттық мейрам ретінде атап өту өркениетті елдердегі дәстүр. Осыны негізге алған депутаттар 2011 жылдың 10 желтоқсанында Қазақстан Республикасындағы мерекелер туралы заңға толықтырулар енгізді. Міне, осы заңда 1 желтоқсан Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күні мерекесі болып белгіленді. Бүгін тұңғыш президент күні осымен 10 рет аталып өтеді. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған дәстүрлі айдарымызды жалғастырамыз. 1997 жыл, азаттықтың 6 жылы. 1997 жылы 10 қазанда еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқына арнаған ең алғашқы жолдауын жариялады. 2030 жылға дейінгі Қазақстанның даму стратегиясы мен оны жүзеге асырудың бірінші кезектегі шаралары осы жолдауда айтылды. Жыл сайынғы президенттің Қазақстан халқына жолдауы осылайша дәстүрге айналды. Қазақстан 2030 стратегиясы шын мәнісінде тарихи оқиға, тарихи меже болып қалыптасты. Ал осы жылдың 8 қарашасында мемлекеттік рәміздер мен Қазақстан президентінің байрағын Алматыдан Ақмола қаласына табыс ету салтанаты өтті. Сөйтіп 1997 жылы 10 қазаннан бастап Ақмола ресми түрде Астана болып саналды. Көштің алғашқы легін парламент депутаттары мінген пойыз бастап келді, артынша үкімет, президент әкімшілігі де Ақмолаға қоныс тепті. Әле шала министрліктер көшті. 1997 жыл. Президент жарлығымен жалпыұлттық татулық пен саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу жылы болып жарияланды. Осыған байланысты 31 мамырда Ақмола қаласында үлкен саяси шара өткізілді. Саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күнін өткізу жөніндегі облыстық және қалалық комиссия құрылды. Сегіз миллионнан астам қазақстандық вакциналаудан толығы өтті. Дені ресейлік спутник пен отандық Казвак салдырған. Бірақ екеуі де дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымында әлі тіркелмеген. Сол себепті қазақстандық вакциналау паспортты барлық жерге бірдей жарай бермейді. Әлемнің көптеген елінде екпе құжаты ресми түрде мойындалмаған. Файзер екпесімен қайта вакциналаудан өтіп, бұл кедергіден өтуге болар еді. Бірақ дәл қазір оны ақылы түрде салдыру мүмкін болмай тұр. Енді қайтпек керек. Бақыт Топтаева мәселенің шешімін іздеген еді. Тыңдайық. Өкініштісі сол. Қазақстанда кеңінен қолданылатын екі вакцинаны жаһанның біраз елдері мойындамай отыр. Дені дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының тіркеуінен өткен Еуропа не Американың екпесін салдырғанды жөн көреді. Ал Ресейдің Спутник V мен отандық Казвак бұл тізімде жоқ. Сондықтан қазақстандықтар тығырықтан шығудың жолын іздеп әлек. В этом году я поступила на языковые. Биыл мен Америкадағы тілді оқыту курсына түскен едім, бірақ күтпеген жерден кедергіге тап болдым. Осы көктемде Спутник V вакцинасын салдырған едім. Өкінішке қарай қазір ақыш Еуропа елдерінде қазақстандық вакциналау құжаты жарамсыз деп танылған. Енді ревакцинациялаудан өту үшін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мақұлдаған Файзерді салдырсам ба деймін. Мәрем сияқты Файзер вакцинасын ақылы түрде салдырғысы келетіндердің саны жетерлік. Арнамыздың жүргізген сауалнамасы кезінде 12 мың адамның 10%-нен астамы ревакцинациялаудан өтуге әзір екенін білдірген. Шетелге шығу үшін осылай жасағысы келетіндер де бар. Алайда құзырлы ведомство бұл жердегі гәп екпеде емес, вакциналау паспортында екенін айтады. Жалпы көптеген азаматтарымыз мынау вакцина, ана вакцинаны салсаң қабылдамайды екен деген біраз қауесеттер жүргізіп жатқан хабардармыз. Ол теріс әңгіме. Ең бастысы ол вакцинациялау паспортын мойындау. Екі мемлекет бір-бірімен паспортты, кәдімгі құжатты мойындайды. Ол құжаттың жаңағы бір-біріне қай мемлекеттіке қалай болады, қандай ультрафиолеттік жолақтары бар, қандай штрих-кодтары бар, соларды мойындау ғана тек қана. Ол вакцина салғанына қарамайды бүгінгі күні. Ол паспорттың өзі.
Десе де паспортты емес, өзі бекіткен вакциналарға қарайтын бір мемлекет бар. Ол АКШ. Жуырда ғана үкімет Pfizer компаниясының Comirnaty екпесінің 2 миллион дозасын алдырған еді. Алайда вакцина ақылы түрде салдырғысы келетіндердің қолына оңайлықпен тиетін емес. Әзірге балалар мен жүкті және еміздіктегі баласы бар аналар ғана салдыра алады. Бұның өзі аталған санаттағы азаматтар шетел асып жүре алады дегенді білдірмейді. Что касается выезда за рубеж, шетелге шығу мәселесіне келсек, сапар шегудің өз реті бар. Ең алдымен межелі елдің ережесімен алдын ала танысып алған абзал. Бүгінде отандық вакциналау паспорты әлемнің 20 елінде жарамды. Мәселен, қазақстандықтар мұхит асып Аргентинаға баралады. Тақауда бұл тізімге Канада үлгіу мүмкін. Бірақ іргелес Ресей еліне сапар шегу қазір қиынға соғып тұр. Бүгіні көптеген сұрақтар туындайды. Неге бізде Ресеймен әлі күнге шейін бұл процесс жоқ деп. Ресей Федерациясы бүгінгі ешқандай мемлекетпен паспорт вакцинация мойындау жұмыстарын жүргізбеген. Ресей Федерациясы мынау путешествие без ковид деген қосымша арқылы ғана өз мемлекеттеріне кіргізе алатын барлық дүние жүзіне хабарлаған. Яғни Ресейге баратын азаматтардың барлығы міндетті түрде ПТР-тесттің нәтижесімен бару керек, 3 тәуліктен аспаған. Бүгінде Еуразиялық экономикалық одақ шегімберінде бұл түйткілді шешу мақсатында Қазақстан Ресеймен келіссөздер жүргізіп жатыр. Дегенмен, омикрон штамының таралуына байланысты әлемнің бір қатар елдері ә дегеннен ақ шектеу шараларын енгізді. Шекаралар жабылып, қара құрлықпен арадағы әуе қатынасы тоқтатылды. Бұл жағдай алыс жақын мемлекеттерге сапар шегу процесіне өзгерістер енгізетіні сөзсіз. Бақтоптаева, Жандос Бидапаров, Хабар 24. Африка елдерінде вакцина салдырғысы келетіндер көбейді. Бұған коронавирустың жаңа штамы себеп. Омикрон өткен аптада оңтүстік Африка республикасынан анықталған. Осыдан кейін көп ел шекарасын жауып, әуе қатынасын шектесе де індет жаппай таралып барады. Негізі Африка елдерінде вакциналау ісі кенжелеп тұр. Бүкіл құрлық бойынша екпенің қажетті екі компонентін қабылдаған тұрғындардың үлесі 10%-ке де жетпейді. Сарапшылар жаңа штамның тез тарауының да бір себебі осыған байланысты болуы мүмкін деген болжам айтады. Енді халықаралық қауымдастық әлемді құрлық тұрғындарын қажетті препаратпен қамтамасыз етуге шақырып отыр. Біз әлі вакцина салдырмаған тұрғындарды тезірек екпе қабылдауға шақырамыз. Билікте қолдан келгенше препараттардың қол жетімділігін арттыру тиіс. Мәселен, вакциналау бекеттерін көшеде, аялдамада, қоғамдық көлікте, керек десеңіздер, түнгі клубтың ішінде ұйымдастыру керек. Бұған дейін дельта штамынан қалай қорғансақ, омикроннан да сақтану үшін осындай шаралар қолдануымыз қажет. Яғни вакциналау қарқынын арттыруымыз тиіс. АКШ-тың Мичиган штатындағы мектептердің бірінде атыс болып, 3 бала мерт болды. Тағы 8 адам жарақат алып ауруханаға жеткізілді. Оққа ұшқандар 14 пен 17 жас аралығындағы жасөспірімдер. Оқиға Оксфорд қаласында болды. Адамдарға мылтық кеденге кезенген осы оқу орнының 15 жастағы оқушысы. Жасөспірім полицейлер келгенше жартылай автоматты тапаншадағы бүкіл оқты атып үлгерген. Содан кейін тәртіп сақшыларына өз еркімен берілген. Біз оның мұндай әрекетке не себепті барғанын әзірге білмейміз. Тергеу жүріп жатыр. Оның үйіне тінту жүргізілді. Күдіктінің өзі тергеушілерге ештең айтпай отыр. Әзербайжанда шекара қызметінің тікұшағы апатқа ұшырап, 14 адам опат болды. Тағы 2 әскери жарақат алды. Көшінгендердің ішінде жоғары шенді офицерлер бар. Апат Хазинск ауданындағы Гарахайбат полигонында оқу жаттығы кезінде болған. Әзірге тікұшақтың құлауына не себеп болғаны белгісіз. Оқиғаға қатысты тергеу жүріп жатыр. Самал ескен арқа жерінде де ауаның ластанатын кезі бар. Елордада кейінгі аптада лас ауа тәуелсіздік және Ахмет Байтұрсынов көшесінің бойында байқалды. Енді ауаның осындай таза, таза еместігін Қазгидромет қана емес, тұрғындар да air.kz қосымшасы арқылы біле алады. Өйткені елордада арнайы датчиктердің саны көбейді. Тақауда Қазгидромет тәжірибелік экологтар қауымдастығымен бірлесіп ауадағы шаң тозаңның құрамын анықтайтын 5 құрылғы орнатты. Бұған дейін мұндай құрылғы Алматы, Өскемен және Ақтөбе қалаларына қойылған.
барлығы бірыңғай базаға қосылды. Жалпы елдегі 45 елді мекенінде 146 экологиялық бекет бар. Бұл бекеттерді орналастыру кезінде тұрғындарды тығыз әрі ауасы жиі ластанатын аудандар таңдалған. Ал елорданың өзінде ауаның сапасын бақылайтын 10 бекет жұмыс істейді. Оның 6-ауы автоматты түрде қосылады. Яғни базадағы мәліметтер сағат сайын жаңарып отырады. Постепенно мы закупаем новые станции. Жыл сайын ауаның сапасын бақылайтын бекеттердің санын көбейтіп жатырмыз. Биыл 30 станция сатып алып, тұрғындар жиі шағымданатын елді мекендерге орнаттық. Ол бекеттер бірыңғай базаға қосылған. Енді ондағы мәліметтер жинақталып, апта сайын қорытынды жасаймыз. Егер ауа немесе судың ластануы шектен шыққан өңір анықталса, жауапты органдар зерттеу жүргізіп, оны жоюға бағытталған алгоритм бойынша жұмыс атқарады. Солтүстік Қазақстан облысында кәріз суын жабық түрде тазалайтын станция салынып жатыр. Бұл ел бойынша тұңғыш жоба. Заманауи нысан Ғабит Мүсірепов ауданының орталығы Новоишимское ауылында іске қосылады. Бұл үшін ел қазынасынан 3,3 миллиард теңге бөлінген. Енді жобаның артықшылығы неде? Пайдасы қандай? Оны тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы айтсын. Новоишимское ауылында 10 мыңнан аса адам тұрады. Тұрғындардың кәріз қалдықтары ескі құбырлар арқылы далаға төгілетін. Ол көктем жаз сайын бықсып сасып айналаны жағымсыз иіс жайлайды. Оны ұмытатын күн алыс емес. 2018 жылы аудан орталығында кәріз суын тазарту станциясы салына бастады. Мұндай нысан еліміз бойынша жоқ. Олай дейтініміз, бұл жерде қалдықтар жабық түрде зарарсыздандырылады. Бұл Қазақстанда бірінші проект. Бұл проекттен только Россияда, Санкт-Петербург қаласында салынған осындай, бұл закрытый, жабық ашысын сооружение. Мұндай сыртта, мұндай далада төгіп жатыр ғой қазір бізде. А бұл Қазақстанда бірінші закрытый, бұнда ес, бұндай ауылға ештеңе бармайды. Бүгінгі күнге дейін Новоишимское ауылы бойынша 25 шақырым кәрі жүйесі жаңартылып, сорғы станциялар салынды. Нысан тәулігіне 3000 текше метр су тазалайды. Кәріз қалдығы 4 түрлі сатымен зарарсыздандырылады. Қондырғылар Чехия, Ресей елінен алынды. Уникальность этого проекта в том, что бұл жобаның бірегейлігі кәріз қалдықтары бір жерде биологиялық өңдеуден өтіп, ультракүлгінмен заралсыздандырылады, яғни европалық стандарт бойынша тазартылады. Су соңында Есіл өзеніне ағылады. Бәрінен бұрын бұл жобаның экологиялық маңызы орасан зор. Кәріз суын тазарту станциясы келер жылы іске қосылады. Онда тұрғындар жағымсыз иістен бір жолата құтылады. Солтүстік Қазақстан облысынан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Хабар 24. 2000-ға тарта маман болашақ бағдарламасы арқылы шетелдерде тағылымдамадан өтті. Олардың қатарында елордалық анестезиолог Ерлан Құсаев та бар. Білікті маман Кореяның тәжірибесін үйреніп келіп, ел игілігіне жаратып жүр. Мерей Мұратхан қызан кімелет. Елімізде балалар анестезиологы тапшы. Салада 19 жыл еңбек еткен Ерлан Құсаев мәселенің өзектілігін білет. Сол үшін 2014 жылы болашақ бағдарламасы арқылы Сеулде тағылымдамадан өтуге шешім қабылдайды. Мақсаты айқын дәрігер, бас аяғы 3 айда кәсіби біліктілігін жетілдіріп елге оралған. Қазір тұрмыстық жарақат алған балалардың операциясына қатысады. Оларды аяғына тік тұрғанша бақылайды. Біздің аурухана балаларға хирургиялық көмек көрсететін осы Нұр-Сұлтан қаласында, Ақмола облысында жақын маңайда жалғыз балалар клиникасы болып есептелінеді. И жаңағы отадан кейін, ота жасап қана қою емес, ол мақсат одан кейінгі жаңағы жансыздандыру, наркоз беру, одан кейінгі ауырсыну белгісін басу, шығару сол мақсатында. Мысалы, өзім Кореяда болғандықтан, ол жақта жаңағы ауырсыну белгісіне көп көңіл бөлу. Болашақ түлектерінің 7% медицина мамандары. Олардың 545-і тәжірибелі дәрігерлер. 135-і медициналық жоғары оқу орындарында жұмыс істеп, маман дайындап жүр. На стажировке у нас большой очень спрос. Тағылымдамаға сұраныс көп. Қазақстандықтар үздіксіз білім алуға құқылы. Біз мамандарды бірнеше категория бойынша дайындап жатырмыз. Бұған мемлекеттік қызметкер, медициналық қызметкер, мәдениет және спорт қызметкерлері және педагогтарды дайындаймыз. Енді жыл сайын 500 ғалымда шетелдік белді жоғары оқу орындарынан тағылымдамадан өте алады. Бұл жаңалық мемлекет басшысының биылғы жолдауында айтылды. Демек, елдегі білікті мамандар қатары толыға бермек. Мерей Мұратханқызы, Жандос Сұлтанғазы, Хабар 24.
Қарағандыда белгілі қазақ суретшісі Сахи Романов картиналарының көрмесі өтіп жатыр. Облыстық бейнелеу өнері мұражайына шебердің 30-дан астам туындысы қойылған. Сахи Романов халық ертегілеріндегі кейіпкерлердің бейнесін салумен танымал. Соның ішінде халыққа жақыны Алдар Көсенің бейнесі. Ол Қазақ фильм киностудиясында жұмыс істейді. Көптеген кинокартиналардың қоюшы суретшісі. Шакен Айманов пен дос әрі тізе қосып еңбек еткен. Мәскеудегі көркем сурет мектебімен Бүкілодақтық кинематография институтының бітірген. Оның картиналары Ақтоғай ауданында туған жерінде сақталған екен. Кейін археологиялық музейге суретші өз қолымен табыстаған. Жалпы Сахи Романов балалар үйінде тәрбиеленіп, тек ер жеткенде ғана Қарағанды облысы Ақтоғай ауданының тумасы екенін білген. Себебі зұлмат жылдарында небәрі 6 жасында пойызда кетіп бара жатқан кезінде анасынан адасып қалған. 30-е годы голод. Өткен ғасырдың 30-шы жылдары аштықтың дендеп тұрған кезі болса керек. Әркім бас сауғалап жанжаққа кетіп жатқан. Сахи болса сол кезде жақындарымен Қызылорданы бетке алып кетіп бара жатыпты. Бірақ пойыздың ішінде адасып кетеді. Кейін оны өзге адамдар тауып аты жөнін сұраған кезде ол Сахи деген. Бірақ оны дұрыс түсінбей Сахи деп тегін Романов деп жазып жіберген. Кейін ол 50-ден асқан кезде туған әпкесін тауып алған. Құс екеш, құста қазақша түсінеді. Ел ордада анау-мынау емес экзотикалық қанаттыларды баулып, талайды таң-тамаша етіп жүрген маман бар. Айсылу Әбдікерім қызы құс үйретуші. Қалалық циркте қызмет етеді. Қазір көгершін, ақ, қу, үйрек, тауыз, қырғауыл сынды қанаттылардың тілін тауып, манежге дайындайды. Осындағы ақ қу қаздың өнерін тілшіміз Айнұр Қуатқызы да көріп қайтты. Құсты қолға баулу оңай емес. Ал оны аренаға шығару тіптен қиын. Бір құсты циркқа үйрету үшін 6 айдан 1 жылға дейін уақытқа жетекен. Айсылу Әбдікерімін қызының әуелгі мамандығы халық билерінің балетмейстері. Атамекенге оралғаннан бастап, циркте биле жүріп, құс үйретуге қызығушылыға ауады. Басында көгершіндерді көндірген ол қазір экзотикалық құстардың тілін тапқан. Тотыдайын таранған қырғауыл, маңғаз, аққу, сүйкімді үйректермен адамша тілдеседі. Көрермен алдына шықпас бұрын қанаттылардың бабын келтіріп, әрбіреуіне арнайы көрініс дайындайды. Тілін тапқанда оларға өзіміз жақын боламыз керек, өзіміз оларды жақсы көреміз керек. Сондықтан оларда адамның өзінің мінез құлқына қарай бағынады. Күнде аренаға әртүрлі құстардың аз-аздап шығарамызды, екіден іштен үйретіп отырамыз. Оларды қолға үйретеміз, өзіміздің даусымызға үйретеміз. Бір қызығы Айсылу Әбдікерім қызы өзі ғана емес, қыздарында осы салаға баулыған. Оларда экзотикалық құстарды еркін үйретіп алған. Анасымен талай рет цирк манежінде өнер көрсеткен. Болашақта қоқиқазды үйретсем дейді. Болашақта фламингоны үйреткім келеді, бірақ оның күтімі өте ауыр күтім. Олар тек қана креветки, балық, сондай нәрселерді жеу керек. Және олар тез несте қалуы мүмкін, ауыр қалуы мүмкін. Сондықтан оған бірінші дайындалып алып, содан кейін істеген дұрыс деп ойлаймын. Қыс үйретуші маман экзотикалық қанаттыға өнер көрсетерде қазақша нұсқау береді екен. Құстың өзі түрлі ғынып жатыр. Болашақта мұнымен тоқтап қалмайтынын айтады. Циркте өнер көрсетіп, түрлі түріктермен елді таң қалдырмақ. Айнұр Қуатқызы, Диас Қобыланбаев, Хабар 24. Кәдімгі қолғап сізге аудармашы бола алады. Яғни өзге тілді түсінбесеңіз көмектеседі. Нидерланд студенттері осындай аудармашы қолғап ойлап тапты. Құрылғы басқа тілдегі мәтінді ағылшын тіліне аударады, яғни оны киген адам шет тілдегі сөздердің аудармасын вибрация арқылы түсінеді. Әзірге құрылғы тек мәтін түріндегі ақпаратпен жұмыс істей алады. Алайда болашақта өнертапқыштар оны жетілдіріп, ауызша әңгімені аудару жағын қарастырып отыр. Ғалымдар мұндай қолғаптың әсіресе есту қабілеті нашар адамдар үшін көп пайдасы барын айтады. Әзірге айтарымыз осы, алдағы шығарылымдарда қайта жүздескенше.